Ассалаумағалейкум достар. Біз алдыңғы видеода кастет жасаған болатынбыз. Енді сол видеода біздің бір подписчигіміз Ерасыл дейтін бала кастетке тест жасаш деп кеткен болатын. Енді тест жасадым. Енді қарап бағалап кетіңіздер.
Міне достар, тесттен кейін қандай болған көріп тұрсыздар. Кастет әрине майысты. Ол қорғазын болғандықтан осылай майысып тұр. Видеоны лайк басып каналға жазылып кетеміз. Қош, сау болыңыздар.